ақш флорида штатының 34 округінде төтенше жағдай жарияланды аймақ жұртын мексика бұғазында пайда болған жойқын дауыл әбден ықырғылды қазір арнайы құрылған жедел топ штат аумағындағы сақтық шараларын күшейтіп жатыр айтып келмейтін апат бола қалса ұлттық гвардия сарбаздары көмекке келеді мамандар жойқын жердің жылдамдығы сағатына 65 шақырымды еңсеріп соңы торнадоға ұласуы мүмкін деп отыр өзен көлдерге жақын аумақтарды су басу қаупі бар түркиядағы жарылыстан төрт адам мерт болды түркияның мардин провинциясында болған жарылыстың салдарынан қаза тапқандар саны төрт адамға жеткен полиция қатарындағы қызметкер әйел жараланып кейін ауруханада қаза тапты бұрын үш тұрғынның қаза болғаны туралы хабарланған болатын қаза тапқандардың екеуі полиция әйел тағы екі адам бейбіт тұрғын екені белгілі дәрігерлер ауруханада қаза тапқан полиция әйелдің жүкті болғанын айтып отыр nasa астронавтары үрлемелі би модулін сынауға кірісті оны spice X жүк тасымалдаушы зымыран арқылы халықаралық ғарыш станциясына жеткізген Сынақ алынған модульдің салмағы 1360 келі алқыны 17 миллион 700 000 доллар енді екі жыл бойы модульдің экипажды күн сәулесінің радиациясы мен экстремалды температура және ғарыштық қалдықтарды қаншалықты қорғайтыны анықталады егер сынақ оң нәтиже берсе металл орнын алмастыру әбден мүмкін себебі оны ғарыш кеңістігіне жеткіз Әлде ғайда арзан мамандар мұндай модульді марсқа арналған үш жылдық сапарға пайдалануға болады деп есептейді бүгін елімізде жалпылттық ұлттық аза тұту күні өткен жесенбіде ақтөбеде қанды қол қылмыскерлердің әрекетінен адамдардың өмірі қиылды қатары ауыр жарақат алды бір топлан лаңкес мұсылман қауымы үшін қасиетті рамазан айы басталар сәтте елдің тыныштығын бұзды осы орайда бұл күні барша халқымыз қанды оқиға салдарынан қаза болған боздақтарды қайғыра еске алатын болады еліміз ойын сауық шараларынан бас тартып қазақстан халқының бірлігі мен болашағы туралы терең ойлар айтылады қазақстан республикасы президенті нұрсұлтан назарбаев ақтөбе қаласында болған террористік актілерге байланысты жасаған мәлімдемесінде ланкестер заңның ең қатаң талаптарымен жазаға тартылатынын қадап айтты экспо ісіне қатысы бар қажымұрат үсеновке сот үкімі шықты қазна қаржысын жымқырды деп айыпталған астана экспо екі жеті компаниясы құрылыс департаментінің бұрынғы басшысы екі жылға бас бостандығынан айырылды енді ол жазасын жалпы режимдегі түзету мекемесінде өтейтін болады экспо ісіне қатысы бар тағы он күдікті жазаға тартылды оның төртеуі үсеновпен бірге қамауға алынса біреуі шартты түрде бас бостандығынан айырылды тағы екеуінің бостандығы шектеліп қалған төртеуі 20 миллион теңгеден айыппұл төлейтін бол ал атышулы істің бас айыпталушысы талғат ермегияевқа байланысты сот үкімі екі күннен кейін шығады маусымның бесі күні лаңкестік шабуылдарға қатысы бар тағы бір күдікті қобда ұсталды бұл жөнінде қазақстан республикасы ішкі істер министрі ресми өкілі алмас Садубаев хабарлады қалған алты қылмыскерді операциясы жалғасып жатыр оған барлық күштік құрылымдар жұмылдырылған қылмыскерлердің жүрген жері туралы сенімді ақпарат үшін 5 миллион теңге көлемінде сыйақы тағайындалды қала ішінде қоғамдық тәртіп қауіпсіздік жіті бақылауда ауыр қайғы қала халқын біріктірді жүздеген ақтөбелік лаңкестік оқиғалар кезінде жарақат алған жандарға қан беру үшін облыстық қан орталығына ағылды жұртшылық ауруханада жатқан жаралылардың тезірек аяққа тұрып кетуін тілейді қан орталығына келген халықтың көбі лаңкестік оқиғалар кезінде жарақат алғандарға қан керек дегенде әлеуметтік желілерден оқып білген түрлі мекемелердің қызметкерлері жастар қарапайым қала тұрғындары бір кісідей жұмылып қан берді тек бір жарым сағаттың ішінде отыз шақты адам донор болған ақтөбеде балалар орталығының ланкестермен атқыланғанын қазақстан республикасы ішкі істер министрлігі растамады ішкі істер органдарына мұндай ақпарат түскен тексеру жүргізілді бірақ дерек анықталған жоқ деп мәлімдеді ішкі істер министрлігінің ресми өкілі алмас сәдубаев қазір мұнда қауіпсіздік шаралары күшейтілді күзет мекемесінің қызметкерлері балалар орталығын толық бақылауға алған орталық директорының айтуынша қауіптенетін себеп жоқ балалар орталығының ауласына құм салынған қапшықтардан қалқан жасақталған айналаны күзетшілер торуылдап жүр біздің орталықта жаңағы футбол чемпионатына келген балдар болып еді солар бүгін уже жатыр бітіріп ы сондықтан бүгінгі болған оқиға біздерде ештеңесін естіген жоқпыз білмейміз деп айтқым келеді қазіргі кезде Бұр баяқша өзіміз жұмысымызды жүргізіпватырмыз қазіргі кезде мына өзіміздің облысымыздағы охрана охрана жағынан мына облыстық ы күзеттен келіп ватырғанына үлкен рахмет айтқымыз келеді олар біздерде екі күннен бері жүр неге жүргенін айтқымыз келеді біздерде бала болғасын балалық орталық болғасын біздер оған алғыс айтамыз деп айтқым келеді енді осы және өзге де ақпараттар легімен үш w нүкте рикатывы нүкте кезет сайтынан оқып біле аластыр.